Үндістанның Жаму және Кашмир штатында полиция учаскесіне қарулы шабуыл жасалып, бір тәртіп сақшысы қаза тапты, тағы біреуі жарақат алған. Бұдан басқа бір тұрғын зардап шекті. Жергілікті билік өкілдерінің мәлімдеуінше содырлар қару-жарақ алмақ болған. Соңғы кездері бұл елде полиция бекеттеріне бірнеше шабуыл жасалып, 20-ға жуық автомат ұрланды. Осының алдында Үндістан премьер-министрінің ұлттық қауіпсіздік жөніндегі кеңесшісі Аджит Довал 100 шақты экстремист Пәкістанмен арадағы атаулы Кашмир аймағындағы бақылауда тұрған аумақты кесіп өтіп, үнді аумағында лаңкестік әрекеттер ұйымдастыруды жоспарлап отыр деп хабарлаған болатын.